Гүл – әсемдік пен сұлулықтың, нәзіктіктің символы. Әр гүл – табиғаттың таңға жайып жұмбағы. Өткен ғасырда адамдар өз сезімін гүл сыйлау арқылы білдірген. Мәселен, гүлдеген шие ағашының бұтағын сыйлау арқылы махаббатын білдірсе, сыйланған сүмбіл гүлдің саны арқылы кездесу күнін белгілейтін болған. Сол кездің серлері ғашықтарына ақ раушан гүлін сыйлау арқылы ұсыныс жасап, ал арудың келісімі ретінде дәстүр гүлді күтетін болған. Әлемдегі ең үлкен гүл Рафлезия Арнольд деп аталады. Оның салмағы 11 килограмм, және диаметрі 91 сантиметр. Ол Индонезиядағы Суматра аралында өседі. Ал ең кішкентай гүл Риаски Вольфия деп аталады. Оның да бірнеше түрі бар. Бұл гүлдің ұзындығы 1 миллиметр, ал ені 0,5 миллиметр. Ең биік гүл шамамен 3 метр болады. Оның атауы Amor Phallus Titanium. Ал ең қымбат гүл алтын орхидеяның бағасы тіпті шамамен 5000 доллар тұрады. Бұл гүл Малайзиядағы Кинабалу тауында өседі. Гүл өмір, гүл қуаныш, гүл махаббат нышаны. Ендеше гүл қалай және қайда өсірлек? Сіз білесіз бе? Раушан гүлдердің патшайымы, жалынды махаббат пен тәжім етудің және сүйкімділіктің нышаны. Раушан бағзы замандардан ақ ең сәнді өсімдік саналып келген. Аталған гүлдің әдемілігі мен түсінің байлығы, мұрныңызды жарардай хош иса, оны гүл патшайымы деген атауға ие еткен. Павлодар облысында раушан гүлдерін өсіретін кешеннің ашылғанына 4 жылға жуықтады. Бұл осынау қысқа мерзімде Қазақстанның гүл нарығын жаулап алған жалғыз компания. Мұнда раушан гүлдері ақ, қызыл және сарғылт түсі өсіріледі. Бүгінде гүл падишасын еліміздің көптеген өңірлері екібастұздың осы жылжайынан сатып алады. Қысы қытымыр келетін солтүстік өңір үшін таңсық өнім топырақта емес, минералды мақтада тамшылатып суару әдісі арқылы өсіріледі. Жабық алаңда өсетін өсімдіктер үшін әрине жарықтың қоры мол болуы маңызды. Бұл жылыжайда оның бәрі қарастырылған. Күніне қауыз жарған 30 мың дана раушан гүлі қиылып алынады. Ал жылына 8 миллион гүл өсіріліп сатылымға жіберіледі. Табиғаттың ғажайып туындысы гүл өсіру дәл осы операторлық залдан басталады. Вот получается здесь у нас операторская. Біз жылыжай кешенін басқаратын орталықта тұрмыз. Бұл жерде компьютерлер тұр. Барлық жағдайды экран арқылы көре аламыз. Компьютерлік бағдарлама жарық деңгейіне, ылғалдылыққа және ауаның температурасына орай өсімдікке тамшылап су құю алгоритмін шығарып береді. Жарықтың дәрежесіне орай су құйылады. Можно просмотреть, открыть график, просмотреть по графику. Егер далада күн тым жарық болса, гүлдерге соншалықты көбірек су құю керек болады. Күңгірттеу болса, су аз құйылады. Мұнда жарықтың деңгейімен тікелей байланыс бар. Компьютер берілген тыңайтқыштардың мөлшеріне сай, берілген миллиметрлерге орай суару уақытын өзі көрсетіп отырады. Неғұрлым тұзы көп болса, су соғұрлым тоқты жақсы өткізеді. Нәтижесінде гүл өсіретін негізде соғұрлым тұз көп түзіледі. Негізгі мәселе өсімдіктің өзінде емес, оның тамыр жүйесінде. Кез келген өсімдікке су жетпесе, ол суды тамырын дамыта отырып іздей бастайды. Бұл табиғи құбылыс. Жақсы тамыр жайған өсімдіктің де жапырағы көп болады. Здесь удобрение, которое мы завозим с Голландии. Бұл шағын қоймамызда Голландиядан әкелетін тыңайтқыштар бар. Олар қапшықта жиналған. Суару жүйесі оңайға соқпайды. Өсімдікке көп күтім керек. Әсіресе кальций, магний, нитраттарды қажет етеді. Бұл бактардың ішінде тыңайтқыштарды топтастырамыз. Яғни, түзгіден өткен сумен араластырамыз. Вода, как я говорил до этого, проходит определенную фильтрацию. Жергілікті гүл өсірушілердің ерекше жаңалығы раушандар топырақсыз, суда, тамшылатып суару арқылы арнайы материалда гүл ашады. Алюминийден құрастырылған арнайы қондырғылар 80%-ға дейін күннен жылу алып отырады. Раушан гүлі жылы жайда екі аптадай ғана өмір сүреді.
Гүл өсірушілердің айтуынша, биологиялық қорғау әдістерін тиімді, дұрыс қолданса, гүлдер тура Голландиядағыдай биік болып өсет. Направление ветром, затем подача воды. Желдің соғу бағыты сумен, суарумен, жылу климаттың қалыпты деңгейде болуына ықпал етеді. Жылу периметр бойынша орналасқан жылыту құбырлары арқылы, сондай-ақ қабырғаға жапсарлас құбыр арқылы беріледі. Ал мына желдеткіштер ауаны тазартып тұрады. Температура жоғарыласа, желдеткіштер автоматты түрде іске қосылады. Отделение, соответственно, срабатывают вентиляторы, срабатывают форточки. Это все происходит в автоматическом режиме. Раушан гүлі күтімді өте қажет ететін нәзік гүлдердің қатарына жатады. Ол міндетті түрде уақытлы суарылып, жарығы түсіріліп, суықтан қорғалып отыруы тиіс. Әйтпесе, ерте солып қалу қаупы бар. Полив у нас осуществляется через миксерную зону, так называемую. Здесь я вам сейчас... Суару жүйесі миксерлі аймақтан басқарылады. Бұл кран арқылы суару әдісі іске қосылады. Компьютер арқылы қосып, арнайы құрылғыда қысымның қай деңгейде екенін және клапанның қалай жұмыс істейтінін байқауға болады. Бұл жұмысты жалпы автоматты түрде және қолмен атқаруға болады. Агроном мен биологтың нұсқауы бойынша көбінесе таңертең және кешке суарамыз. Агронома и биолога. В основном полив происходит утром и вечером. Жылыжай қалалық ГРЭС 1 станциясының маңында орналасқан. Аумағы 5 гектар жерді құрайды. Жылыжай жобасының құрылысымен голландиялық компанияның өзі тікелей айналысқан. Мұнда жылына 10 миллион дана раушан гүлі өсіріледі деп күтілуде. Так как это теплица, температура здесь не зависит. Жылыжайдың өзіндік арнайы температурасы бар. Ол гүлдің өсу деңгейіне тікелей байланысты. Агроном мен биологтар температураны бақылап өзгертіп отырады. Қазір мұндағы температура 22-ні көрсетіп тұр. 20-22 градуса. Жылыжай толығымен автоматтандырылғандықтан оның ішкі температурасы өзі реттеліп отырады. Күн бұлтты болса, нысанның жарығы да өзігінен қосылады. Жылыжай ішінде үнемі баяу ғана классикалық музыка ойнап тұрады. В нашей теплице мы выращиваем два основных сорта. Біздің жылыжайда раушан гүлінің екі түрі өсіріледі. Біріншісі Red Naomi, екіншісі ақ түсті Avalanche. Раушан гүлдеріне көп минералды тыңайтқыш пен көмір қышқыл газы қажет. Көмір қышқыл газын біз әрдайым оған өз мөлшерінде, өз техникасы бойынша қосып отырамыз. Минеральной основе. Раушанның дұрыс кесілуі маңызды рөл атқарады. Өткір пышақпен үстіңгі жағындағы бұтақтары кесіп тасталынады. Ол 7-8 сантиметр жоғары бұрышта жасалады. Срезке он зависит. Гүлдерді кесу маңызды технологиялық процесс. Гүлді кесу кезінде өсу аумағын зақымдап алмау қажет. Өсіп тұрған жапырақтарды қалаған жерінен кесе бермейміз. Жапырақтардың қасында жаңадан оянатын түйіршіктері болады. Сол түйіршіктерді ортасынан кесіп жіберсек, бұл процесті тоқтатып қояды. Еще один урожай. Жалпы нысанның бой көтеруіне 3,2 миллиард теңге инвестиция жұмсалған. Ал 200 адам жаңа жұмыс орнын тапқан. Бүгінде бұл сан әжептеуір өсу үстінде. Мен осы жылыжайда жұмыс жасағаныма 3 жылдан аса уақыт болды. Жұмысым өзіме өте ұнайды. Бұл жұмысымның өзіндік ерекшеліктері де бар. Әртүрлі ашылғанын тосамыз. Әртүрлі ұзындықтарда бар. Самый үлкені метр десем болады, 100 сантиметр, 50-40-тан басталады, 40 сантиметрдан. Кесу ерекшеліктері де бар. Сабағы жалпақтарды екінші жапырағын жылып, үштен кесеміз. Екі жақсы раушан гүлін алу үшін. Жақсы ашылған уақытын тосамыз, ашылып тұрған гүлдерді ғана кесеміз. Көп болу үшін екінші жапырақты жылып, үшінші жапырақтан кесетін уақыттар болады. 8-ші наурызға қарсы мысалы. Раушан гүлдерінің әдемі болып өсу үшін қажетті күтімнің жасалуына 2 айдай уақыт керек. Бұл гүлдердің өсу уақыты 60 күн. 60 күн дегенде бұлар өз дәрежесіне жетеді, кесіп алған соң олар ары қарай өсе береді. Бұл гүлдердің уақыты, өсу уақыты 5 жыл. 5 жылдан кейін ауыстыру керек болады қайтадан.
Голландиялық раушан гүлдері күніне екі мезгіл. Таңертең және түстен кейін қауызы сәл ашылған кезде кесіліп, жиналады. Тікенді болғасын, раушандар қолға кіріп кетіп те жатады. Таңертең 8-ден кіріп, 12-ке дейін гүлдің қалай көптігіне байланысты. 12-1-ге дейін әртүрлі уақыттарға дейін гүлгесеміз. Одан кейінгі қалған уақыттар болса, прививкалар істейміз. Гүлдер жақсы болып өсу үшін, сабақтары плотны жақсы болып өсу үшін. Гүл дестелері артық сабақтарынан арылып, 2 сағаттай суда тұрған соң арнайы тоңазытқышқа қойылады. Мен бұл жерде дайын әкелген раушан гүлдерді сұрыптаумен айналысамын. Мысалы, бізде ұзындықтары бойынша біз әртүрлі түрге бөлуіміз керек. Бізде 3 түр бар гүлдің. Ақ және қызыл, сары. Осы 3 түрді ұзындығы бойынша бөлеміз. Оны келесі мына столға жібереміз. Бұл столдарда арман қарай әр упаковкада 15 штуктан орайды. Сосын оны біз ары қарай мына станоктарға жібереміз. Станокта ұзындығын кеседі сантиметріне байланысты. Сосын салафандарға орап дүкендерге жібереміз. Барлығы ұнайды, но ішінде әсіресе раушан гүлдер. 1720 жылы Карл Лине гүлдердің уақыт пен бейімделу қасиетін пайдаланып, Швейцарияның бір шағын қаласында тұңғыш гүлді сағат ойлап тапқан. Бұл ерекше сағаттың циферблаты бірнеше бөлімнен тұрады. Әр бөлімде гүлдің нақты бір түрі өседі. Мұндай сағаттың көмегімен уақытты дәл анықтауға болады. Гүлді сағаттың бір ғана кемшілігі бар. Ол тек бұлтсыз, шуақты күндері ғана жұмыс істейді. Атақты сібірлік микро-миниатюршы Анатолий Коненко ең ерекше жинақ ойлап тапты. Оның жинағы раушан гүл күлтесінен дайындалып, өлшемі 30-32 мм болған. Жинақ әйгілі орыс ақыны Александр Сергеевич Пушкиннің өлеңдерінен құралды. Ол оны өзінің әйеліне сыйлады. Ал ежелгі Иран халқында осы гүлдің көркемдігі туралы 100-ден томда кітаптар жазылған. Еңбектегі Иран халқы ақындарының айтуынша, раушан тәңірдің тарту еткен сый екен. Күндердің күнінде Флора патшалығының балалары құдайдан өздеріне қашанда ұйқыда жүріп, билеушіге тән міндеттерін иесінен шығарып ала беретін лотостан басқа патша тағайындап беруін жалынып сұрайды. Мейірімді Алла Тағала сонда өтініштеріне құлақ асып, оларға өткір тікенді періштедей пәк ақ раушан гүлін жіберіптіміз. Музыкаға, поэзияға және көптеген ұрпақтың махаббатына бөленген раушан гүлі ақш, Иран және Англияның ұлттық гүлі болып саналады. Ал табиғи раушан майы әлемдегі ең қымбат май. Ол алтын мен платинадан да бағалы. Ал бір келі раушан майын алу үшін оған 3 тонна раушан гүлі қажет. Раушан гүлінің хош иісін үнемі іскеп жүретін адам ақпейілді және сабырлы болады дейді. Себебі гүлдің хош иісі адамның көңіл күйін жақсартады. Шекспир өз туындыларында раушан гүлін 50 реттен аса атап өткен. Нағыз махаббат символына арналған қызыл раушандардың өзі бірнеше топқа жіктеледі. Яғни қою қызыл раушандар Forever Young, ақшыл қызыл Freedom, қызыл реңк беріп тұратындары Африка деп аталса, кіршіксіз адал достықтың белгісіндей санамызда сақталған аппақ раушандарды Маньяо, Венделла деп топтастырады. Отбасылық махаббаттың, нәзіктіктің белгісі танылатын күлгін раушандар Blush, Sweetness, Pink Floyd деп аталады. Сәттілік күлі деп саналатын сары раушандарда Hammer, High, Orange, Magic сияқты бірнеше топқа бөлінеді. Көпшілік раушанды түсіне қарап топшылайтын білеміз. Сонымен сүйіктіңізге қызыл, ал досыңызға ақ, ал әріптесіңізге сарысын сыйлау керек екенінде естен шығармағаныңыз жөн. Көмірмен аты шыққан екібастұздың енді жұпарымен жаһанды жаулаған гүлдердің ішіндегі патшайымы раушан гүлімен де әйгілі болғаны белгілі. Мұндай әдемі өндіріс өңірдің экономикасын әртараптандыруға атсалысуда. Және жылыжай кешенінің қарқынды жұмыс істеуі тың серпін беруде. Әрине, бұл сапалы өнім Қазақстанда жасалған.